Тақырыбы жүйке жүйесі. Неліктен біз шаш қидырған кезде ауырсынуды сезбейміз? Егер әр қидырған сайын шашымыз ауыратын болса, біз өз шаштаразымызға ашуланар едік. Сен тіпті шыдамсыз екенсің. Тұра, қазір бәрін түсіндіремін. Біздің денемізде жүйке жүйесі бар. Осы жүйке талшықтары біз өзімізді қоршаған ортаны, ыстық пен суықты және қай жеріміз ауырғанын сезген кезімізде миға хабарлама жібереді. Демек, менің шашымның жүйке талшықтары хабарлама жібере алмайды ма? Жоқ. Әдетте терінің үстіндегі шашымыздың бір бөлігі өлі жасушалардан тұрады. Оның құрамында жүйке талшықтары жоқ. Сондықтан біз шашымызды қидырып жатқанда, жүйке талшықтарының болмауына байланысты миымызға ауырсыну туралы ешқандай хабарлама келмейді. Нәтижесінде біз ешқандай ауырсынуды сезбейміз.